Астана уақыты бойынша сағат 11:00 біз жұмысымызды жалғастырамыз. Эфир тізгінде Жанармен Дегерей. Ыстықкөл жағасында түркі тілдес мемлекеттердің ынтымақтастық кеңесінің саммиті өтіп жатыр. Алқалы жиынға қазақ көшбасшысы мен Әзербайжан, Түркия президенттері де қатысуда. Келелі басқосуға кеңеске мүше емес мемлекеттер де арнайы келген. Атап айтсақ, Өзбекстан басшысы мен Мажарстанның премьер-министрі қатысып отыр. Саммит жөнінде жиынға бізбен тікелей байланысқа шығып тұрған әріптес Назерке Әбдірахманқызынан сұрап білсек. Қайырлы күн, Назерке. Басқосуда қандай мәселелер қаралып жатыр? Рахмет, Жанар, қайырлы күн. Жиын жаңа ғана басталды. Бүгін Астанада күн бұлтты болса, Ыстықкөл жағалауында күн күлімдеп тұр. Мәртебелі қонақтарды рух орды, мәдени орталығында қырғыз басшысы құшақ жая қарсы алды. Әрине, келелі кеңеске ең бірінші болып Нұрсултан Назарбаев келді. Саммитті елбасының өзі ашып беріп, қонақжайлық танытқаны үшін айыр қалпақ ағайынға алғысын жеткізді. Қазақ көшбасшысы халықаралық саясаттағы түйткілдерді тілге тиек етіп, кеңес аясын әріптестікті өзара дамыту керектігіне назар аударды. Айтып қана қоймай, басымдық беру керек міндеттерді атады. Соның бірі елдеріміздің транзиттік әлеуетін кеңінен қолдану. Бұл ретте президент Ақтау портының мүмкіндіктерінен Астана халықаралық қаржы орталығының мүмкіндіктерін пайдалану керектігіне зер салды. Бұдан бөлек кездесуде жастар саясаты мен ұлттық ойын түрлері саласындағы ынтымақтастық жайы талқыланбақ. Оның қорытындысы бойынша Шолпан ата декларациясы қабылданып, маңызды құжаттарға қол қойылады деп жоспарланған. Айтпақшы, мұндай басқосу осыдан 3 жыл бұрын Қазақ жерінде өткен болады. Сондықтан төрағалық ету міндеті енді Қазақстаннан Қырғыз Республикасына өтеді. Жанар? Назерке, ал саммит аясында осы уақытқа дейін қандай іс-шаралар өткізілді? Жанар, өте орынды сұрақ. Түркі тілдес мемлекеттер ынтымақтастығының кеңесі тікелей Нұрсұлтан Назарбаевтың бастамасымен 2009 жылы Әзербайжанда өткен саммитте құрылған болатын. Мұндай ықпалдастықтың берері мол. Мәселен, кеңес аясында оған мүше мемлекеттердің өзара экономикалық әріптестігін барынша тереңдете түсу үшін 4 жұмыс тобы құрылған. Оның аясында инвестициялық ахуалды жақсартып, кәсіпкерлікті дамыту, экономиканы әртараптандыру бағытында бірқатар шаруа тындырылды. Жанар, әзірге қолда бар ақпарат осы. Саммит әлі жалғасып жатыр. Алдағы жаңалықтар топтамасында толыққанда мағлұмат күтіңіздер. Сөз кезегі өзіңізде. Назерке, ақпаратыңызға рахмет. Естеріңізге сала кетейін, бізбен тікелей байланыста болған әріптесім Назерке Әбдірахманқызы болатын. Халықаралық ұйымның штаб-пәтері Түркияда орналасқан. Кеңес құрамына Қазақстан, Әзербайжан, Қырғызстан, Түркия және Өзбекстан елдері кіреді. Бұл мемлекеттердің халық саны 140 миллионнан асып жығылады. Құрылым құрамына солтүстік Кипр мен Түркменстан енбейді. Кипрдің жартылай мойындалған мемлекет болуы оған басты себеп. Ал Түркменстанның ұйымға қосылуы туралы мәлімдемеде 2014 жылы Бодрумде айтылған болатын. Естеріңізге сала кетейік, түркі тілдес мемлекеттердің ынтымақтастық кеңесі 2009 жылы құрылған. Ұйымның негізін Қазақстан, Түркия және Әзербайжан елдері қалаған. Қырғыз елінде өтіп жатқан 3-ші дүниежүзілік көшпенділер ойындарының бағдарламасында асық ату ойыны да тіркелген. Осы бір саналы саланың дамуына өлшеусіз үлес қосып жүрген Жомарт Сабыржанұлының айтуынша, бұл көздің бұлшықетін дамытуға әсер ететін спорт түрі. Елімізде асық атуға үлкен көңіл бөлініп келеді. Осыдан 7 жыл бұрын аталған ойынның ережелері қабылданған. Ал өткен жылы төл мұрамыз ЮНЕСКО ұйымының материалдық емес мұралар тізіміне енді. Ресми деректерге сүйенсек, Қазақстанда 6 мыңға жуық адам асық ойнайды. Тіпті асық жинауды мұрат тұтқан қатарында Гиннестің рекордтар кітабына енуге де үміттілер бар. Еске салайық, бұған дейін қазақ күресі мен саятшылық өнерде ЮНЕСКО ұйымының материалдық емес мұралар тізіміне енген болатын. Ал дәлділікті, ұстамдылық пен ептілікті талап ететін асық ату ойынын енді күллі әлем білетін болады. Алатонның арғы бетінен келген тағы бір ақпарат назарларыңызға ұсынай. Тараптар ортақ шешімге келіп, сауда-саттық қарқын алды. Әңгіме Қырғызстан мен Өзбекстан арасындағы ынтымақтастық қарым-қатынастың жақсару жайында. Тараптар мұндай байланыс алдағы уақытта өз жемісін беруі тиіс деген пікірде. 259 миллион ақш доллары. Қырғызстан мен Өзбекстан арасындағы тауар айналымының көлемі осындай. Әрине, бұл өте жоғарғы көрсеткіш емес. Десе де соңғы жарты жылда осы бағыт 50%-ға артып отыр. Қос мемлекеттінде өнеркәсіп ошақтары жоғары сұранысқа ие тауарлар шығарады. Өнімді жеткізу үшін аз уақыт пен қаржы жұмсалатындығын ескерсек, тауар құны да қолжетімді болуы мүмкін. Заработала межправительственная комиссия между Кыргызстаном. Кыргызстан мен Өзбекстан арасында жұмысы 8 жыл бойы тұралап қалған парламентаралық комиссияның қызметі жанданды. Ташкент тарапы сауда-экономикалық бағытта бірлесе әрекет етуге дайын екендігін көрсетті. Себебі Қырғызстанның өзі экономикалық тұрғыда Ресей, Қытай сынды елдермен байланыс орнатқан. Қырғызстан мен Өзбекстан арасындағы жылдар бойы шешімін таппай келген тағы бір өзекті мәселелердің бірі мемлекеттік шекара жайы. Шектес аудандарда қарулы қақтығыстар жиі орын алатын. Парламентаралық жұмыс тобы өз қызметін бастағалы бері ортақ шекараның 80%-на қатысты келісім жасалды. 4 президента эту ситуацию понимает. 4 мемлекеттің басшылар бұл мәселемен етене таныс, сондықтан алдағы уақытта елдердің ынтымақтастығын нығайтуға барынша атсалысады. Саясат, экономика, сауда-саттық, қауіпсіздік пен әскери байланыс бағыттарында тығыз қарым-қатынас орнауы тиіс. Өзбекстан шекарасын ашқаннан кейін үнемі үреймен өмір сүріп келген адамдардың да жағдайы жақсарды. Сондай-ақ Қырғыз жеріндегі туризм саласы қарқынды дами бастады. Енді туристік агенттіктер тарихи мұраға бай Ташкент, Самарқан және Бұхара қалаларына танымдық турлар ұсынады. Айнұр Ақылбайқызы, Бақыт Жырмашев, Хабар 24, Қырғызстан. Ақ үй басшысы Дональд Трамп ақш тарапы үшін сәтті келісімге қол қойылмаса, Канаданың солтүстік Америка еркін сауда одағынан шығу керек деген идеясын алға тартты. Трамп алдағы уақытта Канаданың ұйымға мүше болуынан еш саясат қажеттілік жоқ екенін айтты. Ал өзінің Twitter парақшасында Конгресті бұл мәселеге мүлдем араласпауын сұрады. Тараптар жақтастарда сауда жөніндегі келісімдердің әділ болуын даусыз қажеттілік деп есептейді. Нафта келісімі ресми түрде 1994 жылы жұмысын бастап, ақш, Канада және Мексика елдерінде ауқымды ортақ нарық құрды. Бұл ұйымның шартын қайта қарастыру керек деген келіссөздер бір жылдан астам уақыт жүрді. Нафта келісімі Канадаға ғана тиімді болып тұр. Ал ақшта мыңдаған кәсіпорын жабылып қалды. Миллиондаған жұмыс орнынан айырылдық. Нафта келісіміне мүлдем көңілім толмайды. Одаққа мүше болу ең үлкен қателік болды. Экономикалық тұрғыдан ақш тарапы орасан зор шығынға кенелді. Бұл туралы ешкім тіс жарымаған. Италия билігі мигранттардан күресін жалғастырып, Евродақ елдерінен көмек сұрады. Бұл ел 2016 жылдан бері террорлықта пана табам деген үмітпен жерорта теңізі арқылы келген мигранттар үшін басты қалаға айналған еді. Ал оған дейін босқындар көбінесе Грекияға табан тірейтін. Алайда осыдан 2 жыл бұрын Түркиямен жасалған келісімнен кейін босқындар нөпірі біршама азайғаны байқалды. Осы жолы қайта ушыққан келімсектер мәселесі Австрияда талқыланды. Босқындар енді келмейді деп айтатын адамдарды түсінбеймін. Әлемде 60 миллионнан астам мигрант бар. Олар әр кезде де болады. Сол себептен бұл мәселені Люксембург немесе Австрия ғана емес, түгел Еуропа елдері бірлесе шешуі керек. Ортақ шешім қабылданған абзал, ешкімді мәжбүрлемейміз. Алайда келіспейтін елдер болса, оларға мигранттарға арналған қаржы бөлінбейді. Оған қоса өзге мәселелерді шешуге қатысты жауапкершілік артады. Құлақ қағыз, біздің арнада сәлден кейін баспасөзге шолу. Елімізде шығатын мерзімді басылымдарды тілшіміз Жасын Біркенов әзірше мұқият оқуда. Сәлден кейін ол тікелей эфирге шығады. Ал қазір өзгеде күн жаңалығы аңдатпада. Құрметті көрермен, бүгіннен бастап жаңалықтарымыз жаңа айдармен толығып отыр. Оқыс оқиға деп аталатын бөлімде елімізде болған төтенше жағдайлар баяндалады. Ендеше, назарларыңызда оқыс оқиға желісі. Әріптесім Қорған Төреқожаның бейне материалына назар салыңыз. Алматыда үлкен жылдамдықпен келе жатқан көлік жолға атып шыққан жігітті қағып мерт қылды. Жас жігіттің өмірін қыршыннан қиған қайғылы оқиға Рысқұлов көшесінде орын алған. Жоғары жылдамдықпен келе жатқан BMW автокөлігінің жүргізушісі уақытылы тоқтап үлгермеді. Жолға атып шыққан жас жігіт өзін даққан көліктен 30 метрге ұшып кеткен. Жаяу жүргінші жедел жәрдем келгенше көз жұмды. Ол алған ауыр жарақаттардың салдарынан оқиға орнында жан тапсырған. Астанадағы 18 қабатты тұрғын үйдің электр желісінде қысқа тұйықталудың салдарынан өрт болды. Төтенше жағдайлар комитетінің баспасөз қызметінің мәліметі бойынша тұрғындар пәтерлерінен өз бетімен шыққан. Газдан 2018 жылы дүниеге келген 3 сәби уланып, ауруханаға жеткізілді. Балалардың жағдайы орташа бір қалыпты, деді баспасөз қызметінің өкілі. Алдын ала болжам бойынша өрттің шығуына электр сымдарының қысқа тұйықталуы себеп болуы мүмкін. Өртті жою, адамдарды құтқару үшін 18 өрт сөндіруші мен 6 арнайы техника жұмылдырылған. Алматыда 9 қабатты үй өртенді. Төтенше жағдайлар комитетінің баспасөз қызметінің мәліметінше, Алатау ауданы Алғабас ықшам ауданында 9 қабатты тұрғын үйдің 6 қабатындағы пәтерде өрт шыққан. 70 адам, оның ішінде 20 бала қауіпсіз жерге шығарылды. Өрт салдарынан зардап шеккендер мен көз жұмғандар жоқ. Өрттің себебі анықталып жатыр. Қостанайда көп балалы отбасы өрттен зардап шегіп, көмек сұрап отыр. Бізде үлкен қасірет болды. Бір сәтте барымыздан айырылдық. Біз балалармен серуендеп келген кезде үйіміздің өртеніп жатқанын көрдік. Өрт сөндірушілерді шақырдық. Балалар бөлмесі, жатын бөлме мен ас үй өртеніп кетті. Біз барлық қостанайлық қайырымды жандардан киім-кешек, құрылыс заттары мен көмек көрсетуді сұраймыз. Жүргек, тамақ, мектеп құралдары мен киім-кешек қажет. Үлкен ұлдарға мектепке бару керек, ал оларда ештеңе жоқ. Бәрі жанып кетті, деді Кристина Бат. Астана полицейлері тұрғын үй кешенінің лифт кабинасында орнатылған мониторды сындырған жігітті тапты. Елордалық жоғары оқу орындарының бірінде оқитын екінші курс студенті 19 жастағы жігіт ұстауға белсенділер көмектескен. Ол мониторды бұзақылық қылықпен бүлдірген. Қазіргі уақытта тергеу шаралары жүріп жатыр. Полиция қызметкерлерінің сөзіне қарағанда, ол мониторлар қоғамдық қауіпсіздікті қамтамасыз ету мақсатында орнатылады. Мониторда бейне бақылау камерасының бар екендігін бұзақы білмеген болып шықты. Астанадан Павлодарға бағытталған пойызда жолаушы қайтыс болды. Біз отбасымызбен көрші вагонда болғанбыз. Павлодарға дейін 20 минуттық жер қалған. Кенеттен пойыздың қызметкерлері дыбысты хабарлама жіберіп, арамызда дәрігер болса, көрші вагонға өтуін сұрады. Содан кейін ол вагонға бір әйелдің беттегенін көрдім. Қызметкерлер жүгіріп кетті. Біреудің жағдайының қиындағаны түсінікті болды. Пойыздан шыққан соң жедел жәрдем көлігімен дәрігерлерді көрдік. Сөйтсек, бір жолаушы қайтыс болыпты, дейді куәгерлердің бірі. Жолаушының қаза болғандығы жайлы ақпаратты Павлодар облысының денсаулық сақтау басқармасының баспасөз қызметі растады. Қаза тапқан жолаушы Павлодар қаласының тұрғыны. Ұлыбритания үкіметі энергетикалық сусындарды балаларға сатуға тыйым салуы мүмкін. Себебі құрамында қанты мен кофеин көп энергетиктер өскелең ұрпақтың денсаулығына зиян келтіріп отыр. Ұл саулығына бас қатырған биліктегілер бұл жөнінде қоғамдық талқылаулар өткізіп жатыр. Біріккен Корольдіктегі меншікті тілшіміз Ғалымжан Қараманұлы баяндайды. Артық салмақ жүрек соғуының жиілеуі, жүрек қысымының артуы, ұйқысыздық, шектен тыс мазасыздық және тіс ауруы. Энергетикалық сусын ішкен балалар осындай ауруларға жиі шалдығады екен. Оның үстіне статистикалық мәліметтерге сәйкес Ұлыбританиядағы жасөспірімдер Еуропаға қарағанда бұл сусынды 50%-ға артық тұтынатын болып шықты. Энергетикалық сусын құрамында кофеин мен қанттың мөлшері шынымен де қалыпты нормадан өте жоғары. 250 мг-дық құтыда әдетте 80 мг кофеин мен 27 грамм қант бар. Диетолог мамандар бұл мәселе бойынша қатты алаңдаушылық білдіріп отыр. Бұл сусындар арзан, балалар 2-3 құтыны бір мезетте-ақ сіміріп тастайды, және оларды бақылауда ұстап отыру қиын. Еуропаның көптеген мемлекеттері энергетиктерді жас жеткіншектерге сатуға тыйым салып тастады. Біздің үкіметте қазір осы мәселені талқылап жатыр. Мұғалімдер болса, оқушылар энергетикалық сусындарды таңғы ас кезінде ішіп, күні бойы сабақта тыныш отыра алмайды деп шағымданып отыр. Лондондағы көше жүргіншілері де үкіметтің бұл бастамасын қолдайтындай. Энергетикалық сусындар балалардың денсаулығына өте зиянды. Артық салмақ, психикада ауытқулар пайда болуы мүмкін. Менің 3 жасар немерем бар. Ол ешқашан энергетиктердің дәмін татып көрген емес. Меніңше олардың сатылуын шектеу дұрыс шешім деп ойлаймын. Өйткені энергетиктер адамның иммуналдық жүйесін зақымдайды. Біз футболмен әуестенеміз және салауатты өмір жолын таңдаймыз. Бұл тыйымның Англияда ғана заңды күші болуы мүмкін. Бірақ Біріккен Корольдік құрамындағы Шотландия, Уэльс және Солтүстік Ирландияда бұл бастамаға қосылуларына болады. Қазірдің өзінде елдегі кейбір әрі супермаркеттер 16 жасқа толмағандарға энергетикалық сусындар саттауды бастап кетті. Қалымжан Қараманлы, Ұлыбритания, Лондон, арнайы Хабар 24 үшін. Топтаманы экономика жаңалықтар жалғастырат. Әсел, қайырлы күн. Бізбен бөлісер қандай ақпаратыңыз бар? Қайырлы күн, Жанар. Армысыздар көремен, еліміздегі және әлемдегі экономика жаңалықтарын назарларыңызға ұсынамыз. Еліміз Қырғызстанға бензин экспорттайды. Осы мақсатта тараптар келісімге қол қойды. Нәтижесінде қазаннан бастап АИ-92 маркалы жағар жанармайдың алғашқы партиясы Айырғалпақтағы айынға жеткізілмек. Бұл жайында Қазмұнайгаз акционерлік қоғамының басқарушы директоры Шухраттан Бай мәлімдеді. Оның айтуынша, елімізде жеткілікті деңгейде бензин шығарылады. Сондықтан біз ішкі нарықтың сұранысын қанағаттандыра отырып, өз өнімізді өзге елдерге экспорттауға қауқарымыз жетеді дейді. Бұл ретте сарапшылар елімізде бензин бағасы көтерілмейді деп отыр, керісінше арзандауы мүмкін. Мәселен, қазір Ақтөбе облысындағы жағдай тұрақты. Жағар жанармайдың бағасында өзгеріс жоқ. Бұл туралы Павлодарский завод возобновил выпуск. Павлодар зауыты авиациялық отын, жоғары сапалы реактивтік отын өндіруді жалғастырады. Қазірдің өзінде барлық әуе компаниялары өз өнімімізді тұтына бастады. Бұл ішкі нарықтағы баға құнына әсер етті. Нәтижесінде көтерме сауда бағасы 20-30%-ға дейін төмендеді. Бұл туралы өңірге бензин жеткізуші компания филиалының директоры мәлім етті. Естеріңізге сала кетейін, бұған дейін еліміздің энергетика министрлігі Ресейден жанар жағармай тасымалдауға тыйым салу туралы жарлық шығарды. Алдағы 3 айда темір жол арқылы тасылатын бензинге рұқсат жоқ. Дегенмен бұл жағдайда көрші елмен шекаралас жатқан өңірлер зардап шекпейді. Сөзімізге дәлел, қазір ақтөбеліктер Атырау мұнай өңдеу зауытының өнімін тұтынып отыр. Себебі осы зауыт батыс аймақты жанар жағармаймен қамтитын бірден-бір кәсіпорын. Әсел, түсінікті. Енді энергетика министрлігінің жарлығы көрші Ресей нарығына қалай әсер етеді? Бұл турасында сарапшылар не дейді жалпы? Я, Жанар, бұл ретте Ресейдің монополияға қарсы мамандары бензин экспортының тоқтауына қатысты пікір білдірді. Олар бұл жағдайды мұнай өңдеу зауыттарының іске қосылуымен байланыстырып отыр. Оған қоса, енді ресейлік мұнай өндірушілер өз нарығындағы сұранысты қанағаттандыратын болады. 2023 жылы туризм жалпы ішкі өнімнің 8%-ын құрайды. Жоспарды жүзеге асыру мақсатында жыл соңына дейін саланы дамытудың мемлекеттік бағдарламасы жасалады. Бұл туралы еліміздің мәдениет және спорт министрі өзінің Фейсбуктегі парақшасында мәлім етті. Арыстанбек Мұхамедиұлы туризм еліміздегі кәсіпкерліктің дамуына жаңа қарқын береді дейді. Қазақстандықтар неге шетелге көшіп жатыр? Ресми статистикаға сүйенсек, шекара асқандардың саны жыл санап артып келеді. Мәселен, өткен жылдың өзінде 40 мыңға жуық отандасымыз шетел асқан. Сарапшылардың айтуынша 2012 жылдан бастап өзге елге қоныс аударатындардың саны көбейген. Сөзімізге дәлел, жарты жылдың ішінде иммигранттардың саны 17 мыңнан асып жығылады. Осы орайда мамандар сауалнама жүргізіп көрген екен, оның қорытындысына құлақ түріңіз. Шетел асқан қазақстандықтардың біразы екі қолға бір күрек іздеп нәпақа табуды ойлайды. Өйткені өзге елде жалақы жоғары, ал енді бірі болашағым балам дейді. Сондықтан бөбектерінің шетелдің озық білім ордаларында білім алуын қалайды. Ең қызығы, шекара асатын отандастарымыздың басым бөлігі Шығыс Қазақстан мен солтүстік өңірдің тұрғындары. Олар әсіресе көрші Ресейге қоныс аударады. Екінші орында Германия. Жарты жылда 1000-ға жуық қазақстандық Берлинге бет алған. Үштікті ақш түйіндейді. Арман қуып Америкаға аттанғандардың қатары да көбейіп келеді. Әсел, отандастарымыздың шетел асуына басты себептердің бірі жұмыс дедіңіз, иә? Сонда біздің елімізде жұмыссыздық мәселесі әлі шешімін таппай келе ме? Жанар, сұрағыңыз орынды. Жұмыссыздық мәселесі қашанда өзекті. Дегенмен мамандар соңғы жылдары түйткілді тақырыптың түйіні тарқады деп отыр. Себебі жұмыссыздық деңгейі өткен жылдармен салыстырғанда 4%-ға төмендеген. Ресми мәлімет бойынша жұмыссыз жастардың саны 82 мыңға жуықтайды. Мәселен, екі қолға бір күрек таппай жүрген алматылық жастар алдың орында. Түркістан облысының тұрғындары да жұмыспен қамту мәселесін оңтайлы шеше алмаған. Сондай-ақ Қарағанды облысында да жұмыс беру жайы бас ашық күйінде қалып отыр. Жалпы статистика 5 жылда жұмыссыздық деңгейінің 2 есеге дейін төмендегенін көрсетті. Әсел, қай мамандыққа сұраныс жоғары? Я, Жанар, жастары бөлшек және көтерме сауда, мотоцикл және автокөлік жөндеу, ауыл шаруашылығы саласына қызығушылық танытады. Сонымен қатар білім беру, өндіріс саласына барам деушілер де жоқ емес. Егер сұранысқа ие мамандықтардың үздік бестігін жасайтын болсақ, тізімді құрылысшылар түйіндейді. Айтпақшы, елімізде құрылыс саласына тартылған инвестиция көлемі артқан. Бұл салаға салынған қаржы көлемі соңғы жылдың өзінде 14%-ға көбейді. Дәлірек айтсам, 4,7 миллиард теңге қаржы құйылған. Инвестиция салу бойынша көш басында Атырау облысы. Мұндағы құрылыс секторының басты қаржыландыру көзі компаниялардың өз қаражаты. Ал Алматыда жарты жылдықта салаға салынған инвестиция көлемі 6,5 миллиард теңгеге жетті. Жанар, сізбен тағы бір қызықты ақпарат бөліскім келеді. Бүгінде әлемде әсіресе криптовалюта мен блокчейн саласының мамандарына сұраныс артқан. Әсел, бүгін ғана осы ақпаратты көзім шалт. Әсел, сонда қай елдерде сұраныс жоғары? Жанар, Азия елдерінде сала мамандарына сұраныс бірден 50%-ға артты. Бұл ресми директі ағылшының Роберт Уолтерс кадрлық агенттігі мәлімдеп отыр. Мамандарды стартап жобаларының авторлары ғана емес, ірі корпорация басшылары да іздейді. Әлемнің белді бизнес-холдингтері IT мамандарымен жұмыс істеуге ниет білдіріп отыр. Осы ретте сарапшылар уақыт өткен сайын сала мамандарына деген сұраныстың көбейетінін тілге тиек етті. Себебі соңғы уақытта бизнес жаңа технологияларға бет бұра бастады. Форус бәсекеге қабілетті өңірлердің рейтингісін жасақтады. Көш басында басқала Астана тұр. Ал бұған дейін бірінші орында болған Алматы үшінші орынға сырғыды. Елорда өндіріс және әлеуметтік даму жағынан Алматы қаласын басып озды. Ал Атырау облысы екінші орынға шықты. Қашағандағы мұнай өндіру жұмыстарының артуы өңірдің әлеуметтік экономикалық дамуын жақсартты. Ал Қостанай, Жамбыл, Қызылорда облыстары тізімнің келесі сатысына тұрақтады. Жанар, әзірге экономика жаңалықтарының реті осындай. Құрметті көрермен, басты ақпараттық арна қосулы болсын. Әсел, қызықты ақпаратыңызға рахмет. Алып жаңалықтарымызды жалғастырайық. Қостанай облысында тұрақтандыру қорына 700 миллион теңгенің тауары сатып алынбақ. Оған азық-түліктің 19 түрі ілінген. Биылғы өзгеріс ақ май мен сүт өнімдерде тізімге еніп отыр. Негізгі қордың көлемі 4700 тонна болса, оның 2500-ы сәбіз бен картопқа тиесілі. Негізгі мақсат жылда маусым сайын туындап жататын азық-түлік тапшылығын туындатпау. Сол үшін де өңірде өсірілмейтін дақылдарды қамтуға баса назар аударылып отыр. У нас в области не производится, это сахар. Біздің облыста қан қызылшасымен күріш өндірілмейді, қарақұмықтың да көлемі аз. Сондықтан бұларды көп мөлшерде сақтаймыз. Жыл сайын қыс мезгілінде жұмыртқа қымбаттайды. Сондай жағдай болмас үшін жұмыртқаның және күнбағыс майы, сиыр етінің қоры жасақталады. Масло подсолнечное, говядину. Осы тұста ауылдағы ауа райына көңіл бөлсек, артынша қауын-қарбыздың пайдасы мен әсер жайында да ой қозғаймыз. Тайпақпен таныс болыңыз. Батыс Қазақстан облысының Ақжайық ауданындағы бау-бақша шаруашылықтарында егетін қарбыз осылай аталады. Климаттық ерекшелігіне орай кеште өпсетін, алайда жергілікті тұрғындар сүйсініп жейтін бақша дақылы негізінен Алмалы ауылдық округінің аумағында өсіріледі. Онда қарбыз өсіруді отбасылық бизнеске айналдырған әулеттердің бірнеше буыны еңбек етеді. Айта кетейік, бұл көкөніс бұрынғы Тайпақ ауданының аумағында егілгендіктен солай аталып кеткен. Орал өңірінде бау-бақша өнімдерінің дені кеште өпсет, қауым мен қарбызда солай. Мамырдың соңына қарай қаладағы базар сөрелерін оңтүстіктен жететін өнімдердің жаулайтыны рас. Дегенмен жұртшылық жергілікті бақша өнімдерінде асыға күтеді. Әсіресе осы Тайпақтың қарбызы аймақта аса танымал, өйткені еш қоспасыз, табиғи жағдайда өсіп өнетіндіктен дәмі тілі үйреді. 2004-тен бастап салдым, осы уақытқа шейін сол жылда үзбей салып келеміз. Сол еңбегін көріп атық, жемісін көріп атық, еңбек, сол еңбектің арқасы. Көп мында. Біздерде осы былтыр бір есептеген жігіттер 150 семья салады деді. Тек Тайпақ бойынша. Иә, Тайпақ атамекен, сосын Алмалы. Тайпақтың бренді, Тайпақтың қарбыз бренд қылып қалыптастырып деп ойлаймыз енді. Қарбызды баптап өсірудің қиындығы өз алдына, көлікке тиеудің де өз тәртібі бар. Мәселен, жігіттер берген қарбызды кәдімгі кірпіш секілді осылай көлікке қалап қоясың. Оңтүстік өнімдері демекші, жергілікті дихандарға бәсекелестікке төтеп беру оңай емес. Дегенмен Алмалыдағы шаруашылықтар Атырау мен Оралдың дәл ортасында тұр. Бұл да өнімді өткізуге жақсы мүмкіндік дейді бақшашылар. Әр шаруашылық көктем мен күзде жүздеген жергілікті тұрғынды маусымдық жұмыстарға тартады. Жылда осы Нұрлан деген братыма келіп көмектесем, ауылдан жұмыс тауып, бос жатпаймыз, осы жылда келіп көмектесіп, көктемде егісіне көмектесеміз. Күзде жинасуына көмектесеміз, сол ауылдан жұмыс тауып, сол осы кәсібіміз осы. Батыс Қазақстан облысындағы 50-ден астам қарбыз шаруашылығының қырқы Алмалы ауылдық округінің аумағында орналасқан. Бау-бақша алқаптарының жалпы көлемі 550 гектар. Негізінен көлемі үлкен әрі тәтті қарбыздың сұрыптарын егетін шаруашылықтарға мемлекет тарапынан тыңайтқыштар жеңілдікпен беріледі. Әрі облыс орталығында өтетін жәрмеңкелер кезінде сауда орындары тегін ұсынылады. Талғат Серікқалиұлы, Болат Жарылғасов, Қанат Махмұтов, Батыс Қазақстан облысы, Хабар 24. Ал енді тікелей эфир тізгінін Жасын Біркеновке берем. Әріптесім баспасөзге шолу жасап, қазақ басылымдарында жарияланған қызықты әрі маңызды жаңалықтармен бөліседі. Жасын, қайырлы таң. Газет, журналдардан не түртіп алдыңыз? Құрметті көрермендер, техникалық ақауларға байланысты бұл айдарымызды көру мүмкін болмай тұр. Кейінірек сәтін салса жалғастыратын боламыз. Жалғастырамыз. Қытай ұзақ жылға созылған бала санын шектеу саясатынан бас тартты. АШ-та әлемнің әр түкпірінен келген миллионнан астам студент білім алады. Олардың 3-1-і қытайлар. Демек, шетелдердегі бұқаралық ақпарат құралдары таратқан мәліметтерге сарап жасайтын кез келді. Мадай ұзақ жылға созылған баласаның шектеу саясатынан бас тартты. Әлемдегі халқы ең тығыз шоғырланған мемлекетте мәжбүрлеп түсік жасату мен стерилизациялау қалыпты нәрсеге айналған. Елдің демографиялық өсімін бәсеңдетпек болған коммунистік партия 1979 жылы бір бала саясатын енгізді, ал 2016 жылы бұл лимит ұлғайтылып 2 балаға рұқсат берілді. Елде егде жандар көбейіп шамамен 1,4 миллиард жастың керектігін түсінген билік осындай шешім қабылдады. Заң жобасында бала санын шектеуге қатысты отбасын жоспарлау саясаты жоқ. Бұл құжат Қытай халық өкілдерінің 2020 жылы өтетін жиналысында дауысқа салынады деп жазған журналист Бен Уэсткоттың дерегінше, қазір мұндай заң ауадай қажет. Қытайлық отбасылар 2 бала өсіруге құқылы болғанымен туу көрсеткіші төмендеп барады. 2016 жылы елде 17,9 миллион сәби өмірге келген. Бұл бұған дейінгі жылдағыдан 1,3 миллионға көп. Бұл ресми болжамнан 20 миллион балаға аз. Көпшілікті жұмыс күшінің қартаюы мен қысқаруы алаңдатып отыр. Бұл өз кезегінде экономиканың құлдырауына әсерін тигізеді. Қытайдағы білім беру мекемелері болашақ ұрпақты ашық қоғам мен экономикаға қалай икемдейміз деп басқатырып отыр. Бірақ берілер білім заман талабына сай болуы тиіс дейді мамандар. Жыл сайын 9 миллион қытайлық гаокао тапсырады. Мемлекеттік деңгейде өткізілетін бұл емтихан кедей отбасыдан шыққан балалардың өмірден өз жолын табуына үлкен мүмкіндік береді. Бірақ көпшілік білімді бағалаудың бұл жүйесін әлі де жетілдірілмеген деп санайды. Қытайлықтардың гаокаоға қызығушылығы басылғанына алаңдаған ел үкіметі білім беру саласында реформа жасалатынын мәлімдеді. Осылайша емтиханның жетілдірілуін алғашқы оңды өзгеріс деп айтуға болады. Енді гаокао нәтижесі бойынша америкалық оқу орнына түсуге болады деп жазады ETNS онлайн басылымы. ақш-та әлемнің әр түкпірінен келген миллионнан астам студент білім алады. Олардың 1/3 қытайлар. Ал Нью Гэмпшир университеті өзге жоғары оқу орындары сынды оқуға түсу процесі жеңілдетті деп жазады автор. Енді Қытай мектептерінің түлектері гаокаоны сәтті тапсырса, осы оқу орнының студенті атаналады. Америка қытайлық үздік түлектерді өзіне осылай тартпақ ниетте. Ғалымдар пестицидтердің жәндіктерге әсері барын анықтады. Мысалы, араның химиялық препараттарға құштарлығын никотинге тәуелділікпен салыстыруға болады. Лондондағы империялық колледждің ғалымдары өз тәжірибесінде араларға ұсынған қан сиропының 2 түрінің біріне неоникотиноидтар қосады. Зерттеушілер уақыт өте келе аралардың пестицидтер қосылған қорекке қызығушылығы арта түскенін анықтайды. Басылымның жазуынша, ешқандай қоспаның дәмін татпаған аралар пестицид пен өңделген тағамнан бас тартады екен. Бірақ өңделген тағамнан ауыз тиген соң, олар өз құштарлығын баса алмайды деп жазады Guardian. Жарнамасы жер жарған танымал тағам түрлерінің құрамы химияға толы. Бұл туралы Фокус басылымының тілшісі Анке Коттенің материалынан оқи аласыздар. Вегетариандық, вегандық және глютені жоқ өнімдер бүгінде әрбір супермаркетте бар. Олардың қаптамасында зиянды заттардың жоқтығы және пайдалы екендігі тайға таңба басқандай етіп жазылады. Бірақ сүт пен жұмыртқа, ірімшік пен шұжықты, қалаберді нанды алмастыратын тағам құрамына ешкім мән беріп тексермейді. Арнайы қоспалар алмастырғыш тағамдардың реңкін келтіреді. Әйтпесе, олардың біраз бөлігі судан тұрар еді. Қоспалар кәдімгі тағамдарда да кездеседі, бірақ сүт пен йогурттың консистенциясын қалыптастыру үшін қосылады, дейді Мюнхен техникалық университетіндегі тағам өндірісінің химигі Катарина Шерф. Оның ойынша, адамдардың кейбір заттарды ұнатпайтынын ескерсек, соя сүті жануарлар сүтінен әлдеқайда пайдалы. Вегандық етті шұжық пен шницельге ұқсату үшін қоспа қосуға тура келеді. Мысалы, тофу, соя ұнымен, судан, коагулянттар мен нигари деп аталатын заттан тұрады. Өнімнің сыртқы түрін әдемілеп, еттің иісі мен дәмін келтіру үшін өндірушілер май мен қантты маринад, бояғыш заттар және дәмдеуіштермен араластырады. Бірақ тұтастай алғанда вегетариандық және вегандық дайын тағам өнімдері, ірімшіктер мен шұжықтар өздерінің бастапқы түп нұсқасымен салыстырғанда айтарлықтай зиянды емес дейді автор. Құрметті көрермендер, сіздерге уәде еткендей, жасымен тікелей эфирге қосылып көрейік. Әріптесім баспасөзге шолу жасап, қазақ басылымдарында жарияланған қызықты әрі маңызды жаңалықтармен бөліседі. Жасын, қайырлы таң, газет журналдардан не түртіп алдыңыз? Жандар, көрерменге берген сертіңізді тұру үшін мен де қайтадан тікелей эфирге шыққалы отырмын. Бұйырған екен, ендеше өзіміздің баспасөзге шолуды бастайық. Амансыз ба, қайын? Газетке аймақтық республикалық басылымдарға шолу жасап, маңызды әрі қызықты ақпараттармен бөлесек деген ниетпен мен Жасын Беркенов тікелей эфирге сіздермен бірге қайтадан қауышып отырмын. Ендеше кеттік. Павлодар облысындағы Сарыарқа Самал деген газеттің 6-шы бетін ашсаңыз, журналист Мұрат Ааяғановтың ой тамызық айдарында жарияланған ой түрткісін оқуға болады. Орысшалап чиновник деп тақырып қойған екен. Анау шенеунік жеп қойыпты. Түнеугіне мынадай шенеунік ерсқылық жасапты. Тағы бір шенеуніктің аузы қисық. Енді бірінің ісі бұзық деген сөз тіркестер желеп кетті дейді ақпарат айдынында мақала авторы. Осылай деп налиді керу келік әріптесім. Жанар? Жасын, сонда шенеунік сөзінің несі жаман? Яғни жандар, бүгінде өз міндетін салқын, немқұраймен атқаратын халықтың мәселесіне еш қызығушылығы жоқ. Бюрократтық әрекеті басы мемлекеттік қызметкерлерді шенеуніктеп атауға біздің қоғам үйреніп кеткен секілді. Сондықтан қолында билігі немесе қаржысы бар барлық басшылық өкілдерін осынау бір құлаққа жағымсыз естілетін сөзбен атау қаншалықты орынды деп мақала авторының өзі осындай сауал қойып тұр екен. Жалпы павлодарлық әріптесіміздің осындай бір мақала жазуына өткен аптада қайғылы жағдайда отбасымен қаза тапқан осы Павлодар облыстық мәдениет басқармасы басшысының өлімі түрткі себеп болған екен. Дәлірек айтқанда, бұл оқиғаға қатысты кейбір республикалық басылымдар, бұқаралық ақпарат құралдары көңілге дық түсіретін жазбалар жариялады дейді Мұрат Ааяғанов. Осылай өкінішін білдіріп отыр. Мәселен, чиновник и его семья погибли в ДТП. Чиновник погиб деген тақырыптар жиіркенішті көрінеді дейді ол. Павлодар әріптесіміздің айтуынша, марқұм Ардақ Райымбековті бүкіл облыс қамшының самындай қысқа ғана ғұмырында артына ел айта жүрер толымды іс қалдырған арда азамат ретінде білет, таниды. Жасын, шенеунік сөзі талайларға ұнамайтын көрінеді. Өзің жаңа айтып өттіңіз ғой. Шен дегеннен шыққан деген уәжде айтылады. Иә, жандар, сондықтан да мемлекеттік қызметті адал етуіміз керек, құрметті етуіміз керек деп талай мәрте елбасы Нұрсултан Назарбаевты айтып жүреді. Әрмен қарай кеттік. Кезекте Қостанай таңы газеті. Бұл басылым осы Рудный қаласындағы пәтерлердің бірінен граната табылған туралы жазды. Дәлірек айтсақ, тәртіп сақшылары шаһардағы фирмалардың бірінің директорынан 15 мың ақш долларын бопсалаған азаматты ұстады. Оның күдіктінің үйін тінту барысында танкіге қарсы қолданылатын граната тауып алыпты. Полиция қызметкерлері күдіктінің үйін тінту кезінде танкіге қарсы қолданылатын РПГ-22 гранатасын тапты. Ол қолдануға жарамды болып шықты. Сонымен қатар олар 7,162 мм екі оқ тапқан. 45 жастағы күдікті ұсталып, уақытша ұстау изоляторына қамалды. Ал Жаңақорған тынысы деген газет карьерда жұмыс істеп жүрген өзіміздің қазақ балаларымызға алаңдаушылығын білдіріп отыр. Осы басылымның алғашқы бетін ақтарсаңыз, мұнда мынадай мақала бар. Карьерда еңбек етіп жүрген 100 мың қазақстандықтың 20 мыңы заңсыз мигранттар деп жазылған екен. Мұндағы жалақы мөлшері 500-800 мың теңге болғандықтан айына. Біздің өзіміздің отандастарымыз осы шетелге асуға ықтияр екен. Жасын, біздің жастардың Кореяға кетіп жұмыс істеп жүргендері бір ерсі көрінетін сияқты. Менің ойым жеке. Сен өзің не ойлайсың? Осы туралы айтып өтсең. Иә, жандар, солай болса керек. Жалпы жалақысы аз жұмысқа орналасқаннан гөрі шетел асып, қара жұмыс істеп, жағдайымызды жасап алу деген тұрмыстық сана үстемдік құрғаны жасырын емес. Сондықтан болар осы жаңа қорған тынысы газеті белгілі атасөзді қазіргі заманға ыңғайластырып, өзге елде ұлтан болғанша, өз еліңде сұлтан бол деп жазып отыр. Не десек те, бұл әркімнің жеке шаруасы ғой. Жалпы осы жерде айтып кету керек, бұл басылымына осындай мақала жазуына себеп болған біздің арнамыздан өткен бейне материал екен. Соңғы айтарым, Егемен Қазақстан газетінде хат қоржыны деген айдар бар. Осы айдарда оқырмандардан келіп түсетін салуан түрді ой түрттілер басылады. Солардың бірімен таныстырам сіздерді. Ержан Пәліп деген есімді Азамат Мадай ойын жазыпты. Бүгінде қыз ұзату тойында ұзатылатын қызды күйеуі көтеріп әкетсін деген дәстүр шығыпты. Бұл шетелге еліктеуден туатын бірі дәстүрдің бірі дейді. Жалпы жігіт қалыңдығын аялап өтсін деген тілектен туғанмыш. Сондықтан автор аялау мен арқалауды шатастырмаңдар дейді. Айналайын-ау, аялау басқа, арқалау басқа. Ал түйенің жарты етіндей қалыңдығын көтерем деп күлкі болған күйеулерді де көрдік. Бірінші күннен қолыңа көтеріп алсаң, екінші күні қалыңдығын секіріп басыңа шығады. Сонда атамыз қазақтың қатынды бастан дегені қайда қалды? Ойланыңдар, жігіттер, аялау мен арқалауды шатастырмаңдар. Осымен тәмам, қазақ басылымдарда шыққан соңғы мақалалар туралы ең қызықты ақпараттармен ертең таныстырам сіздерді, құрметті көрермен. Жанар, тікелей эфир тізгінін өзіңізге бердім. Жасын, қызықты ақпарат екен. Сізге көп рахмет, шымды ақпаратыңызға. Өз басым көптеген мағлұматтан құлағдар болдым. Олай болса, жаңалықтарымызды әрі қарай жалғастырайық. Түркістанда Төлебей туралы тарихи фильм түсіріліп жатыр. 10 сериалды туындыда бабамыздың дүниеге шыр етіп келген сәтінен бастап, балаби атанып, билік құрған дәуірі толық қамтылады. Актерлер қауымы тұтастай жергілікті өнерпаздардан құралған. Елбасының рухани жаңғыру бағдарламасы мақаласы аясында түсіріліп жатқан киноның қашан көрермен назарына ұсынылатыны жайында осы өңірдегі тілшіміз Жандос Жұмабек баяндайды. Қазір тарихи туындының Түркістан жерінде болған оқиғалары таспалануда. 10 сериал көрген фильмде 9 жасынан бастап билік айтып, әділдігімен көзге түскен бала бидің әдемі сөзге емес, әділ сөзге тоқтай білген тамаша көрініс тапқан. Фильмде сол дәуірдегі халықтың өмір сүру салты мен тұтас қоғамның шынайы бет-бейнесі айқын көрсетіледі. Кино жергілікті қазынаның қаржысына түсіріліп жатқандықтан актерлар да осы өңірдің өнерпаздары. Мәселен, Төленің жігіттік шағын сомдайтын жас актер Абзал Төленіп Мұхтар Әуезов атындағы Оңтүстік Қазақстан мемлекеттік университетінің 4-ші курс студенті. Басында бейбабаның рөлін ойнау туралы ұсыныс түскенде қатты қуанған жігіт кейін түсірілім алаңында аздап қиналғанын айтады. Ол кісі өзінің басынан бұрын елді ойлаған. Ол кездегі заманды сезіне алмаймыз ғой. Өйткені ол кезде қандай жағдай болған? Әлеуметтік жағдайдың өзі басқаша болған ғой. Қазір мына біз жеңіл тұрғыда өмір сүргеннен кейін ол кездегі нәрсені жаңағы дау-дамай жет жарғыдағы дауларды, оның бәрін жесір дауы, жер дауы, оның бәрін сезінудің өзі тығырыққа тірейді деген сияқты. Бүгінде Түркістанда Төлебейдің тәуке қағанмен болған кездесулер және осында айтқан шешімдер түсіріліп жатыр. Бұдан кейін киномейгерлер Алматы мен Ташкент қалаларын аттанады. Себебі бұл жерлерде Төлебей бабамыздың табаны тиген. Ал тарихи туындының соңы 300-дің басы қосылған Ордабасы тауында түсіріледі. Негізі бұл Төлебей туралы фильмді түсіру мақсатымыз Ордабасыны көтеру. Ордабасыда 300-дің басы қосылып, жоңғарларға қарсы мықты соққы беріп, сол кездерді біз көрсетеміз. Осы фильмнің ең соңында, финалында кәдімгі мынау сабалақ болып жүрген Абылайдың жекпе-жегін көрсетпекшіміз, және де осы жоңғарларға берген соққысы, сол жердегі билердің халыққа айтқан насихаты, солардың бәрін біз көрсетіп өтеміз. Бүгінде түсірілім жұмыстары бел ортасынан асқан. Бұйыртса жыл соңына дейін монтаждалып бітеді. Ал көзі қарақты көрерменге келер жыл жол тартады. Жандос Жұмабек, Ерболат Әбіш, Хабар 24, Түркістаннан. Енді жаңалықтар топтамасын спорт жаңалықтарымен жалғастырайық. 8-ші нөмірлі Самат Смақов футболдағы мансабын аяқтап қоштасу матчын өткізді. Ақтөбедегі Қобыланды Батыр атындағы орталық стадионға 10 мыңнан астам жанкүйер жиналды. Ақтөбе футбол командасының құрамында 6 жыл ойнап, команданың капитаны болған Самат Смақовтың атына 8 нөмірі өмір бойына бекітілді. Еліміздің 6 мәрте чемпионы, Қазақстанның суперкубик иегері жанкүйерлерімен облыс әкімдігі атынан жеңіл көлік сыйға тартылды. Халықаралық жарыстың матчты тамашалап қайтқан тілшіміз тарқатты. Аты аңызға айналған Самат Смақов футболдағы карьерасын Семейдің Елімай командасында бастады. 19 жастағы қорғаушы бір маусымда 5 гол соғып, команданың алғаш рет чемпион атануына үлесін қосты. Қазақстан футболында жарқ етіп шыққан жұлдызды жан-жаққа шақыртулар басталды. 20 жыл бойы бірнеше команданың құрамында ойнап, Қазақстан футбол құрамасының белді мүшесі болды. Смақовтың қоштасу матчына жан-жақтан әріптестері келді. Олардың қатарында Раман Адамов, Нұрбол Жмасқалиев, Андрей Сиделников, Тимур Кападзывар. Еліміздегі ең титулды ойыншының соңғы ойынында Ақтөбе командасының ардагерлері мен Смақовтың достары жолдастық кездесу өткізді. Ресей, Өзбекстан мен Қырғыз елінен ойыншылар келгендіктен кездесу халықаралық деңгейде болды. Это атмосфера, честно сказать. Ақтөбе футбол командасының құрамында ойнаған кезім менің мәңгі есімде сақталады. Самат қоштасу матчын өткізем дегенде бәріміз қуана келістік. Ақтөбенің стадионы тағы бір рет ойнау, жанкүйерлермен жүздесу мен үшін үлкен қуаныш. Самат Смақовқа жаңа қызметіне сәттілік тілеймін. Ақтөбеде футбол десе шерасын жерге қоятындар көп. Олар Смақовтың әр ойынын жібермей қарайтын. Ақтөбе командасында жүргенде Смақов 3 мәрте Қазақстанның үздік ойыншысы атанды. Ал команда Қазақстанның кубогын жеңіп алды. Яғни Ақтөбе футбол клубындағы 6 жыл чемпион үшін ең жемісті кезең болды. 64 жылдан бері осы футбол қарап келеміз. 13 жасымыздан. Баяғыда Ақтөбе деген команда болды. Енді қазір Ақтөбе, енді Самат Смақов өзінің ойын өрнегімен Ақтөбе жанкүйерлеріне өте жаңа жүректеріне сіңіп қалды. Бүгін міне стадионымызда кем дегенде 10 мың жанкүйер келіп отыр Самат Смақовтың жаңағы футболмен қоштасу матчына. Ақтөбе командасы үшін Смақовтың орны бөлек, қаншама жеңіс сыйлады. Смақовтың кезінде Ақтөбе чемпион болды. Осындай жеңіс үшін біз жанкүйерлер Смақовты жақсы көреміз, болашақ жұмысына сәттілік тілейміз. Самат Смақов Қазақстан чемпионаты ойындарында 6 клубтың құрамында ойнап, 19 маусымда 453 матч өткізген. Қарсыластың қақпасына 67 гол соқса, оның 36-сы пенальти. 6 клубта жүргенде де жүлдегер атанған. Одан бөлек Қазақстан кубок ойындарында 60 рет әдемі ойын көрсеткен. Европа кубогында 42 матчқа қатысып, 8 голдың иесі атанды. Қазір өз ойнаған Ақтөбе клубының директоры. В Казахстане, наверное, добился всего, выиграл. Мен өз елімде үлкен жетістікке жеткен адамын. Футболда қандай жүлде бар, соның бәрін алдым. Оның көбін Ақтөбе футбол клубында жүргенде иелендім. Жарақат алып, немесе басқа да жағдайлармен орта жолда шығып қалмай, осы жасқа дейін ойнаған үшін тағдырыма ризамын. 39 жасыма дейін ойнап, мақсаты биік командалардың құрамында болдым. Смақов футболмен әдемі қоштасты. Жанкүйерлері орындарынан тұрып қошемет көрсетсе, облыс әкімдігі бағалы сыйлық тапсырды. Матч билетінен түскен қаржы қайырымдылыққа жұмсалады. Ал қоштасу матчы 6-5 есебімен аяқталып, Ақтөбе футбол клубының ардагерлері жеңіске жетті. Соңғы сәтте алаңға Смақовтың үлкен ұлы шығып, қарсыластың қақпасына бір гол соқты. Жеткіншек Қайрат футбол клубында жаттығып жүр. Ақсауле Байменшина, Болат Молдағалиев, Айбек Дәуітов, Ақтөбе, Хабар 24. Ал жақын шетелдердің үздік ақындары Қазақстанға жыр өлеңдерін арнады. Елордадағы Ақордалы Астана атты халықаралық поэзия кеші өтті. Ендеше мәдениетке саяхат шегіңіз. Және 12:00-де әріптесім Алмас Әшім сіздермен жаңалық топтамасын таныстыратын болады. Арна қосылу болсын.